Қалдарың қалай? Қайырлы кеш Балапан арнасының тұрақты көрермендері мен біздің достарымыз. Біз тікелей эфирімізді бастаймыз. Дүйсенбілік эфирімізді бастаймыз. Эфир жүргізушілері мен Елнұр Асқарова және мен Рахматулла Жанатхан. Студиямыздың байланыс нөмірін бірден айтып өтейін. 7570-00 және 7570-01. Ал Астана қаласының коды 8-71-72. Елнұр, дұрыс айтасың. Дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 18:30-да Балапан арнасын қосуды ұмытпаңдар. Рахматулла, бүгін қандай ойын ойнаймыз? Елнұр, бүгін мен достарымызбен суреттер сөйлейді ойынын ойнағым келіп тұр. Ойын шартын бірден айтып өтейін. Экранға 4 сурет беріледі. Бар болғаны осы 4 суретті байланыстыратын ортақ сөзді табу. Кейде бір суреттің мүлде қатысы болмауы да мүмкін. Бір қатысушының 3 мүмкіндігі бар. Сондай-ақ ойлануға 30 секунд уақыт беріледі. Жақсы, рахметулла, достарымызға ойын шарты түсінікті деген ойдаймын. Бізге хабарласқан досымыз бар екен. Сәлем, сәлем досым. Есімің кім? Сәлем. Алло. Алдымен танысып алайық, есімің кім? Кәусәр. Кәусәр, танысқаныма қуаныштымын, Кәусәр. Жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Мен солтүстік Қазақстан облысы Уәлиханов ауданы Қайрат ауылынан хабарласып тұрмын. Жақсы, көңіл күйің қалай? Жақсы. Менімен суреттер сөйлейді ойынын ойнауға дайынсың ба? Иә. Ойын шартын білесің ғой? Жақсы, олай болса бірден ойынымызды бастайық. Суреттер экранға берілсін. Міне, суреттер экранға берілді. Сонымен сеансы берілген 4 суретке ортақ бір сөзді табуың қажет. Жақсы, дайын болсаң, онда уақытың кетті. Суреттер ашылсын. Сонымен бұл сөз 6 әріптен тұрады екен. Бұл жақта бас қаламыздың бәйтерек, суретте бәйтеректің суреті бар, хан шатырдың суреті бар, тағы Экспо 2017-нің суреті бар, және де таулар бейнеленген. Сонымен 3, 2, 1, уақытың аяқталды. Сонымен Кәусәр, жауабың бар ма? Бұл қандай сөз болды екен? Сонымен әлде дұрыс жауабын бірге көреміз бе? Дұрыс жауабын бірге көрейік. Бұл сөз А әрпінен басталады, өте оп-оңай. Сонымен ойланып көр. Астана? Иә. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Жаман емес. Жақсы, сен бірінші мүмкіндігіңді жақсы пайдаландың. Енді сенің екінші мүмкіндігің бар. Сонымен дайын болсаң кеттік, суреттер ашылсын, уақыт кетті. Сонымен бұл сөз 5 әріптен тұрады екен. Бұл суретте балықтар бейнеленген, жұлдыз бейнеленген. Теңіз? Жалпы су жануарлары белгіленген. Сонымен сен теңізде ойлайсың ба? Иә. Жақсы, сен теңізде ойласаң, онда бірден тексерейік. Бұл балық деген сөз екен. Сен суреттерге қарасаң, бұл жерде екі балықтың суреті тұр. Жақсы. Көңіл күйің түспесін, бірақ ал сенің үшінші мүмкіндігің бар. Сонымен суреттер экранға берілсін. Міне, суреттер экранға берілді. Уақытың кетті, суреттер ашылсын. Сонымен суреттер ашылды. Бұл сөз 5 әріптен тұрады екен.
сонымен жақсылап ойлан. Бұл жақта бесікте баланы ұйықтатып жатқан анасы, әжесі. Сонымен бұл не болды екен? Бұл сөз бес әріптен тұрады екен. Үш, екі, бір. Уақытың аяқталды. Сонымен сенің жауабың? Бесік. Бесік деп ойлайсың ба? Жақсы. Тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, өзің тапқыр екенсің. Бірақ сен өкінішке орай жеңімпаз бола алмадың. Жеңімпаз болу үшін үш мүмкіндігіңді де дұрыс пайдалануың қажет еді. Сен екінші мүмкіндігіңді дұрыс пайдалана алмадың. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Бірақ сәлем жолдасаң болады. Кімге сәлем жолдайсың? Мен туыстарыма және достарыма сәлем жолдаймын. Жақсы, қазірдің туыстары мен достарына, барлық таныстарына, мұғаліміне сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Жеңімпаз атанған достарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Рахматулла, менен не арманымды сұрашы? Қызық Сенелнұр, тұрып-тұрып арманымды сұра дегенін қалай кетті? Рахматулла, сұра салсаң қайтеді. Мен әуе шарымен ұшуды армандаймын. Өзің ойлашы, 100 метр биікке көтеріліп, бәрін жоғарыдан көресің, керемет емес пе? Я, керемет, армандағанда дұрыс шығар. Елнұр, бізге хабарласқан досымыз бар екен, тікелей эфирге қосайық. Ал арманыңды сосын армандайсың. Сәлем, сәлем, досым, есімін кім? Сәлем, менің есімім Хамида. Танысқаныма қуаныштымын. Хамида. Қай қалада хабарластырсың? Қарағанды қаласынан хабарласып тұрмын. Бәрекелді, мен үйшіктер ойнануға дайынсың ба? Я. Егер жеңімпазды танысаң, сен керемет сыйлықты ұтып аласың. Ол үшін сен жеңімпазды тану керекін саған көңілсіз смайлик түспеу керек. Дайынсың ба? Я. Түсіндің ғой, я? Жақсы, олай болса, ойын экранға берілсін. Мен я, хайбибі, ойын экранға берілді. Сен қай жанрды таңдайсың? Мен түлкіні таңдаймын. Жақсы, түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен бірден үш жалма шықты. Енді менің кезегім. Мен бүркітті таңдайым, бүркіт ашылсын. Бүркіт ашылды, бүркіттің ішінен үш жалма шықты. Хайбибі, енді сенің кезегің. Ойын басталды, екеуіміздің бірден сәніміз тенеді. Енді сенің кезегің. Мен қоянды таңдаймын. Жақсы, қоян экранға, қоян ашылсын. Қоянның ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдаймын, балық ашылсын. Балықтың ішінен бес алма шықты. Хайбибі, енді сенің кезегің. Егер саған қазір... Мен сиырды таңдаймын. Мен сиырды таңдаймын. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен үш алма шықты. Бізді қазір де ұпайларымыз теңесіп тұр. Хайбибі, енді менің кезегім. Енді мен көбелекті таңдаймын, көбелегі ашылсын. Көбелектің ішінен бірден екі алма шықты. Менің қоржында 10 ұпай, ал сенің Ханбибі 8 ұпай. Егер саған қазір екіден көп ұпай түссе, сен менен озып кетесің.
Мен жолбарысты таңдаймын. Жолбарысты сұқсын. Қап, саған қызыл белгі шықты. Демек, мен аған терезені бірден екі рет едім. Мен таңдаймын. Мен араны таңдаймын. Ара ашылсын. Араның ішінен бес алма шықты. Енді ханбибі, менің тағы да мүмкіндігім бар. Себебі, маған саған қызыл белгі түсті. Мен таңдаймын. Қажын ұрттандасам екен. Таптым, мен пілді таңдайым. Піл ашылсын. Пілдің ішінен бір алма шықты. Ханбибі, енді сенің кезегің. Мен түйені таңдаймын. Түй ашылсын. Түйенің ішінен төрт алма шықты. Сенің қорында 12 ұпай, ал менің қорымда 16 ұпай. Сен 4 ұпайдан артта келе жатырсың. Енді менің кезегім. Мен қоянды таңдаймын. Қоян ашылсын. Қоянның ішінен алақай маған бет алма түсті. Ханбибі, енді сенің кезегің. Менде 16 ұпай еді. Бірден 26 ұпай түсті. Демек, маған 10 ұпай қосылды. Мен кенгуруды таңдаймын. Керек бар. Кенгуру жоқ, бірақ бізде керек бар. Бәлкім керек шығар. Ауи, пингвин. Ауи, пингвин. Жақсы. Пингвин ашылсын. Пингвиннің ішінен екі алма шықты. Ханбибі, енді менің кезегім. Мен аюды таңдаймын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен бес алма шықты. Ханбибі, енді сенің кезегің. Мен керікті таңдаймын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен қойды таңдаймын. Қой ашылсын. Қойдың ішіне бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Мен жолбарысты таңдаймын. Ой, арыстан таңдаймын. Арыстан ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Яғни, ойынды осы жерден тоқтатамыз. Міне, сонымен Ханбибі көңілінен түспесін. Бәлкім келесі жолы хабарласқан кезде жеңімпаз атанасын. Ал енді сәлем жолдасаң болады. Кімге сәлем жолдасын? Мен сәлемімді апама жолдаймын. Жақсы. Ханбибінің апасына сәлем жолдаймыз. Хабарласқан көп-көп рахмет, сау бол. Достар, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 7575-00 және 7575-01. Ал Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, тікелей эфирге хабарлас. Жеңімпаздан сыйлық ұтып ал, менімен бірге ойын ойна. Жақсы, ал бізге хабарласқан досымыз бар екен. Сәлем, досым, есімің кім? Сәлем. Сәлем, есімің кім? Алдымен танысып алайық. Нұрай. Нұрай. Танысқаныма қуаныштымын, Нұрай. Жасың нешеде? Нұрай. Нұрай, жасың нешеде? Алтыда. Нұрай, менімен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Сол кезде сенің даусың маған анық естіледі. Жақсы, бізге қайқаладан хабарласып тұрсың.
Nuray. Balanstasın ba? Sonra men men suretler söyleydi oyunun oynawa dayınsın ba? Ya. Jaqsı, olay bolsa birden suretler ekranğa berilsin. Ya. Mine suretler ekranğa berildi. Sonra men Nuray, senin 30 sekund уақытын бар. Сен осы қазір экранға 4 сурет берілді. 4 сурет ашылған кезде осы 4 суретті байланыстыратын бір сөзді табуың қажет. Сонымен дайын болсаң, онда кеттік. Уақыт кетті. Суреттер ашылсын. Сонымен Рой, суреттер ашылды. Бұл ортақ сөз 4 әріптен тұрады екен. Бұл жақта етіктің суреті бар, аяқ киімнің суреті бар. Етік. Етік. Сен етік деп ойлайсың ба? Бұл сенің соңғы нақты жауабың ғой. Жақсы, бұл сенің соңғы нақты жауабың болса, онда бірден тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Сен алғашқы тапсырманы бірден дұрыс орындадың. Енді сенің екінші мүмкіндігің бар. Егер сен қазір екінші мен үшінші мүмкіндігіңді де дұрыс орындасаң, бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазы атанасың. Ал егер жеңімпаз болсаң, Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып аласың. Жақсы, дайын болсаң, онда уақыт кетті. Суреттер ашылсын. Сонымен суреттер ашылды, уақытың кетті. Бұл сөз шарптен тұрады екен. Бізде бұл жерде көзілдіріктің суреті бар, жануарлардың суреті бар, адамның суреті бар. Сонымен қалай дейсің? Сонымен 3, 2, 1... Уақытың аяқталды. Сен көз деп ойлайсың ба? Бұл сенің соңғы нақты жауабың ғой. Жақсы, егер бұл сенің соңғы әрі нақты жауабың болса, онда тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Сен екінші тапсырманды да дұрыс орындадың. Сонымен, енді сенің үшінші мүмкіндігің бар, суреттер экранға берілсін. Уақытың кетті, суреттер ашылсын. Сонымен келесі сөз тағы да үш әріптен тұрады екен. Бұл жақта өзің көріп тұрғаныңдай. Сен мұз деп ойлайсың ба? Өзіңе сенімсің бе? Мүмкін ойланып көрерсің, әлі сенің 12 секунд уақытың бар. Сен сыйлық ұтып алуға бір қадам жақын тұрсың. Жақсы, мұқият ойлан. Сонымен 3, 2, 1. Жақсы, уақытың аяқталды. Сен егер мұз деп ойласаң, бірден тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, досым. Сен бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазы атандың. Қуаныштысың ба, Нұрай? Нұрай, қуаныштысың ба? Иә. Я, Нұрай, бәрекелді. Сен Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Кімге сәлем жолдайсың? Сыйлықты қалай аламын? Жақсы, хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Сау бол. Келесі кездескенше Балапан арнасы қосулы болсын. Елнұр, әуе шары дедің бе? Мен саған әуе шары туралы қызық ақпарат айтып бергім келіп тұр. Расы тәсің ба? Жақсы, сені мұқия тыңдайтын боламын. Адамды ауаға көтеретін әуе шарын ең алғаш 1783 жылдың 5-ші шілдесінде ұшырылды. Бірақ оның ішіне қою түтін толтырылған еді. Және шар адамсыз ұшқан. Әуе шарымен ең алғаш ұшқан адам Джеймс Тайлер екенін біле жүріңдер. Ол 106 метр биіктікке көтеріліп, 800 метр қашықтықта ұшқан. 2013 жылы Францияда бір мезетте
408 әуе шары көкке көтерілген. Бұл әлемдік рекордтарды жаңартты. Қанды керемет, енді біліп жүретін боламын. Менің әуе шарымен бекке ұшатын, арманым орындалады деген сенімдімін. Я Елнұр, мен де саған сәттілік тілеймін. Әуе шарымен бекке ұшам деп бізді ұмытып кетпесең болғаны. Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Байланысқа қосайық. Сәлем десім, есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Кім тапқыр бағдарламасына хабарласып тұрсың? Сәлем. Сәлем, сәлем. Есімім Диана. Бәрекелді, қайда хабарласып тұрсың? Түркістан. Жақсы. Мен үйшіктер ойнануға дайынсың ғой, иә? Иә. Жақсы, олай болса ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Диана, енді ойынды сен бірінші бастай ғой. Қайын оттандайсың? Дие. Қай? Пілма? Дие. Дие ашылсын. Дие. Диенің ішіне бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдайым, балық ашылсын. Балықтың ішіне екі алма шықты. Диана, енді сенің кезегің. Таспақа. Таспақа ашылсын. Таспақаның ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегім. Мен аюды таңдаймын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен қандай алма шығады екен? Аюдың ішінен үш алма шықты. Диана, енді сенің кезегің. Қой. Қой ашылсын. Қойдың ішінен үш алма шықты. Енді мен кезегім. Мен көбелекті таңдаймын. Көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен екі алма шықты. Енді Диана, сенің кезегің. Күшік. Күшік ашылсын. Күшіктің ішінен үш алма шықты. Енді мен кезегім. Мен қай жүні таңдасам екен? Таптым. Мен қасқырды таңдаймын. Қасқыр ашылсын. Қасқырдың ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Таңдай ғой. Ұлу. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегің. Мен жолбарысты таңдаймын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен бес алма шықты. Төрт алма шықты. Диана, енді сенің кезегің. Түлкі. Түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен қызыл белгі шықты. Демек мен өзімен аған жануарды екі рет таңдаймын. Мен әрәні таңдаймын. Әрі ашылсын. Әрінің ішінен үш алма шықты. Енді мен тағы бір рет таңдаймын. Мен керікті таңдаймын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен екі алма шықты. Енді сенің кезегің. Бүркіт. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішіне екі алма шықты. Сенің қорында 18 ал, менің қорында 17. Сен менен бір ұпайға алда келе жатырсың. Енді бізде 9 ұяшық қалды. Енді сенің кезегің. Енді менің кезегім. Мен пингвинді таңдаймын. Пингвин ашылсын. Пингвиннің ішіне бір алма шықты.
Diana, endi sen kezegin. Ateş. Ateş atı aşılsın. Ateşin içine bir alma çıktı. Sonu menin kezegim. Men şılkını tandayım, şılka aşılsın. Şılkının içine iki alma çıktı. Endi menin kezegim. Men... Endi senin kezegin. Mısık. Mısık aşılsın. Kapsağan köngülsüz malik çıktı. Demek sen... Demek oyunda osı jerde toxtatamız. Diana, köngül kiyen tüs besin. Belkim kelesi jolı jeңіпіз атанарсың. Sonumen de Diana kimge selam жолдайсың? Mehribanın bölevi. Bәрекелді Диананың достарына, ата-анасына, мұғалімдеріне сәлем жолдаймыз. Хабарласқан көп-көп рахмет. Сау бол, балапаныңыз қосулы болсын. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 7570-00 және 7570-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, тікелей эфирге хабарласыңдар. Тікелей. Рахматулла, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Тікелей эфирге қосайық. Сәлем, сәлем, досым. Есімің кім? Есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Нұрали. Нұрали. Менімен суреттер сөйлейді ойынын ойнауға дайынсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, олай болса суреттер экранға берілсін. Ойынымызды бастайық. Міне, суреттер берілді. Сонымен бірден суреттерімізді ашайық, уақыт кетті. Бұл сөз алты әріптен тұрады екен. Бұл жақта гүлдердің сүреті бар, кештің батып жатқаны бар, табиғат бар, барлығы бар. Үйдің жиһаздары бар. Сонымен бұл сөз алты әріптен тұрады. Табиғат. Сен табиғат деп ойлайсың ба? Гүл. Гүл. Жақсы, сен күлгін деп ойласаң, онда бірден тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Сен бірінші тапсырманы дұрыс орындадың. Жақсы, енді сен екінші мүмкіндігің бар. Сонымен дайынсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, дайын болсаң, онда сөйлеттер ашылсын. Уақыт кетті. Сонымен сенің сөзің жеті әріптен тұрады. Сонымен бұл жерде бау-бақшаның сүреті, көкөністердің сүреті. Сонымен жауабың бар ма? Көкөніс. Сен көкөніс деп ойлайсың ба? Жақсы, олай болса уақыт тоқтатылсын. Тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Сонымен сенің үшінші мүмкіндігің бар. Жақсы. Сүреттер ашылсын, уақытың кетті. Бұл сөз төрт әріптен тұрады екен. Бұл жақта түйіннің сүреті бар. Және де басқа да жануарлардың сүреті бар, орманның сүреті бар. Ағашқа шығып тұрған түйіннің сүреті бар. Сонымен? Жануар. Жаңғақ жеп тұрған түйін бар. Түйін. Түйін. Сонымен сенің әлі 5 секунд уақытың бар. 3, 2, 1. Сонымен жауабың бар ма? Жақсы. Тиінде болсаң, онда бірден тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, Нұрали. Өзің тапқыр екенсің. Сен бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазысың. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Балапан арнасы қосулы болсын. Сау бол. Келесі кездескенше.
Rahmetullah, jempazdan ıqtaydım uaqıt kelgen siyaqtı. Bugün jempazdarım Mas Nuray men Nurali. Kuttuktaymız. Dostlar, osmen bugünkü bizden bağdırılmamız ayaqtaldı. Kışkintay dost, bulup andı qız. Kelesi kezişkence, sağ olun dost.